Жамбыл облысында бүтін бір ауыл қоқыстан зардап шегіп отыр. Жуалы ауданындағы тұрмыстық қалдықтар төгетін полигонның кесірінен жиған малы қырылып, жайылымы ластанған тұрғындар көмекті кімнен сұрарын білмей отыр. Жағдайды көзбен көріп тұрғындармен тілдесіп қайтқан әріптесім Нұрдос Болатұлы айтсын. Бұл Жуалы ауданы Дихан ауылының маңы. Осыдан 3 шақырым жерде қоқыс төгу полигоны орналасқан. Ал өздеріңіз көріп тұрғанда егістік алқаптың барлығы салафан пакеттер мен пластмас құтыларға толып қалған. Мұны жеген малдарда қырылып жатқан көрінеді. Мал қырылып атыр, өліп атқандайыз. Бүгінгі өзіне мен 4 бұзау өлді үйден осы. Пакетім бар, басқан бар, малдың бәрі, сүттері де азайып кетті. Еркінбек Тойшыбеков жылда ауыл шетіндегі егістік алқабына жоңышқа егеді. Алайда соңғы 3-4 жылда егінді ору мен төрт түлікті өріске жіберу мұңға айналғанын айтады. Желмен ұшып жайымды ластаған полиэтиленді пакеттермен қоректенген малымыздың еті мен сүтінен түрлі ауру табамыз ба деп қорқады. Ал әкімдік өкілдері осы қоқыс төгу алаңын салмас бұрын мүлде басқаша әңгіме айтқан еді дейді тұрғындар. Ол рас. Мал өліп жатыр, малдар неғып жатыр. Салапан жеген мал өлмей не болады ол? Малдар қырылуын қырылып жатыр ол да. Ол рас. Шыға мал сойсаң ішінен толып шығады салапан не дегендер анда, ішек қарына неден. Бұрын айтқан кезде бәрі закрытый, бәрі жабық болады, ешнәрсе шықпайды, өңдейтіні болады деген ешнәрсе жоқ. Қазір барып түсіріп көріп келдіңдер ғой. Бәрі шығып жатыр сыртқа. Полигон 2018 жылы салынған. Жоба бойынша онда сұрыптау кешені болуы керек екен. Сонымен қатар әр келген жүк көлігін жазып, қалдық салмағын өлшейтін күзетшінің отыруы да шарт. Алайда қоқыс алаңы қараусыз қалғандай кейіпте, тірліктің тұралап қалғаны да жергілікті бюджеттен ақшаның бөлінбей отырғандығынан деп ақталды жауапты мекеме өкілі. Ішінде жаңағы қалдықтар өңдейтін, тазалайтын, реттейтін мекемемен не договорымыз бар. Сол кісілердің аппаратуралары бар тұрған бізде. Қаражатын енді бізге қарастырылып жатыр, жуалысуға бөлініп. Сол жуалысуға бөлініп болғаннан кейін, қаражат бөлінгеннен кейін бізге жаңа ГСМ сәл соған байланысты қазір тұрып қалды. Жалпы өңірде коммуналдық меншіктегі 158 полигон бар. Зерделеу жұмыстары нәтижесінде оның 61-нің арнайы қоршау жоқ екені анықталған. Оның ішіне осы Жуалы ауданынан 4 қоқыс алаңы кіреді. 2021 жылы 61 полигонға траншея қазу арқылы қоршау жұмыстары жүргізілді. Полигонда міндетті түрде күзетші болу керек, оның отыратын жері болу керек. Келген камаздарды, тракторлерді килограмдап қанша тонна алып келгендігін өлшеп алады, оны журналға түсіріп отырады. Иә, қоқыс алаңының орналасқан жері заңды. Яғни елді мекеннен бір шақырым асса болды, салуға рұқсат бар. Бұл мамандардың сөзі. Ал тұрғындар полигонда қоқысты көму әдісінен бөлек өзге де талаптардың сақталмай отырғанын айтады. Сондықтан жауаптылардың бұл ісіне бір шара қолданылса екен дейді. Жамбылдан Нұрдос Болатұлы, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.